Ал көк жайлауды қорғаушылар қоғамдық тыңдауға қатыса алмай қалыпты. Күні кеше ғана қала әкімдігі өткізген талқылауға кіре алмағандар бүгін өздері жиналыс өткізді. Көк жайлау курортының құрылысына қарсы топ өздеріне қарсы әлдекімдердің күш қолданғанын айтып ашынып отыр. 30-ға жуық белсенді өздері көтеріп жүрген мәселені талқыға салған қоғамдық тыңдауға қатыса алмай қалғандарының айғағы ретінде кеше түсірілген бейне жазбаларында журналистерге көрсетті. Олардың сөзінше курорт құрылысына қарсы белсенділердің жиынға кіре алмауы қасақана жасалып отырғанға ұқсайды. Құдай қанда 300 мың доллар болатын, сонда миллион деген, миллиард деген, енді қазір 2,5 миллиард болады. Олар оны еше береді оның бәрі. Бұл мақсаты өрден курорт жасау емес, мен басынан айтқан, бұл мақсаты жекеменшік үйлер салу. Басынан бұлт кетпеген көк жайлауға қатысты даудың бүгін шігесіне ертеңгі сөздің шыны керек жобасында тоқталатын боламыз.